Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Эфирде тарихтан тағылым қабар. Қабарымыздың қонағы тарихшы ғалым Бақтылы Боранбаева. Өздеріңіздің қаперіңізде деп білем. Біз үлкі қабарымызда қазақ депортациясы хақында әңгімелегенбіз. Соны қазір сабақтағымыз келеді. Мен сөзді созбай бірден қонағымызға бергім келеді. Өйткені алдымызда үстелдің бетінде құжаттар жатыр, зерттеуге бағытына байланысты. Сол оңтүстік өңірдегі болған сапарыңыздағы әңгімені әрмен қарай сабақтасаңыз. Өткен әңгімемізді жалғастырсақ, бұл біздің 1952 жылы 25 маусымдағы Қазақ СССР министрлер кеңесінің қоныс аудару басқармасының жұмысын қанағаттанарлықсыз деп бағалап, осы жұмысқа жауап адамдарға сөгіс жариялаған айтқанбыз. Ол жерде мына өткен тағы да бір еске салып өтейік. Манағы осы қаулыда қоныс аудару, яғни халықты бүкіл Қазақстанның барлық аймағынан, ол оңтүстік, солтүстік, шығыс Қазақстан, оңтүстік Қазақстан облысынан оңтүстік Қазақстанға халқушыларды көшіру, қоныс аудару жұмысының тиісті дәрежеде ұйымдастырылмағанын айтқан болатын. Яғни айтып кеттік, 12,500 адам қоныстанып отырған 20 елді мекенде бірде бір денсаулық сақтау, яғни көмек көрсететін манағы медициналық көмек көрсететін не аурухана, не фельдшерлік пункттің жоқтығы айтылған. Балалардың мектеп болмағандықтан жертөледе манағы аяқталмаған құрылыстарда оқып жатқаны айтылған. Мемлекеттік қоныс аудару жоспары дұрыс орындалмағандығын 1951 жылы қоныс аудару тек 34% ғана орындалды деп, және осы қоныс аудару жұмысына, жалпы республика қоныс аудару жұмысына жауапты адамдарға сөгіс жариялаған айтқан болатынбыз. Мысалы, мына сол қаулыда былай бұйрық шығарылған, сол бұйрықта былай деп жазылған арнайы: особенно плохо выполняют государственный план переселения советские и переселенческие органы Семипалатинской, Кустанайской и Южно-Казахстанской области, а Восточно-Казахстанская и Западно-Казахстанская области до сих пор не приступили к переселению Дежазган. Судангин, осы құжатта тағы да мынандай анықтап жазылған: потребовать от председателей облсполкомов Восточно-Казахстанского, Семипалатинского, Кустанайского, а также от председателей Западно-Казахстанского облсполкома товарищ Гафиатуллина и Южно-Казахстанского облсполкома товарищ Кузимбаева обеспечение безусловного выполнения к 15 июля с этого года установленного на 1952 год государственного плана переселения дейді. Мемлекеттік жоспарды орындамағаны үшін облыстық атқару комитетінің төрағаларына, оның ішінде біздің Батыс Қазақстан облыстық атқару комитетінің төрағасы Гафиатуллинге осындай сөгіс ретінде берілген және талап етілген. Енді мен мына жерде енді осының жалғасын айтсақ, мына облыстық архив қорларындағы деректерді зерттеу барысында мен анау монографияда айрықша жазғанмын. Бұл мына Орда ауданын таратып, халықты облыстың ішкі аудандарына және оңтүстік Қазақстан облысына көшіру өте шұғыл жүргізілген және жоғарыдан келген бұйрықты бұлжытпай орындау мақсатында халықтың еркіне қарамай сондай бір күшпен жүргізілген деп жазған едім. Біздің Орда ауданының әрбір колхоздарында оңтүстікке көшірерде, осы облыстың ішкі аудандарына көшірерде әрбір колхозда жиналыстар өткізген. Сол жиналыстарда сөйлеген халық оңтүстікке біздің мақта өсіретін аймаққа көшіріп, біздің жағдайымызды ойлап, бақытты өмір сүруге қолайлы жағдай жасап жатырған, біздің қамымызды ойлап жатырған Сталин жолдасқа, коммунистік партияға алғыс айтамыз деп жазылған ғой. Және
Бұл жерде тағы да арыздар бар. Манағы қалқошылар, оңтүстік Қазақстанға көшетін қалқошылар, мына облыстық атқару комитетінің төрағасына, аудандық атқару комитетінің төрағасына бастап, облыс тіпті республикаға дейін жазған Томанов Сары деген ағай, ол менің көрші қалқозда балаларым тұрады. Сол балаларыммен бірге көшейін деп едім. Дейді, енді біреу айтады, менің қалқозда әке-шешем тұрады, сол әке-шешеммен бірге оңтүстікке көшіруді сұраймын. Мен олардан бөлініп қалғым келмейді, дейді. Соларды деген арыздарын қарап жатпаған. Тез-тез-тез көшіру, оңтүстікке көшіріп жібереді ғой, июль айында. Шілденің шіліңгір күндерінде, кеше мен шіліңгір шілденің күнінде барғанда, өзім сол жайды сездім. Ол жерде оңтүстік, және оңтүстік анау қиыр түкпірінде жатыр ғой, Өзбекстан мен шекаралас. Жетісу деген, Жетісу ауданы, бір жағы 18 километр, бір жағы 25 километр Өзбекстан шекарасынан. Нағыз Өзбекстанның шекарасында. Енді ол жердегі ыстық, ол басқаша. Біздің ыстық басқаша. Оны сездім, және ол маған әсер де етті. Сонда сол жерге барғанда мен 52-ші жылғы, мен де пойызбен бардым. Бірақ мен қазіргі заманауи пойызбен барып тұрым. Ал ол кездегі пойыз, аңғал-саңғал, малтейтін пойызбен барды олар. Және олар 17 күн жүріп барды. Мен күн жарым уақытта жүріп барып тұрым. Көрдіңіз ба, қаншама айырмашылық. Ал олар айдалаға түсірілген. Айдала ашық аспан астына түсірілген. Бүгінгі күні ол өркендеген Жетісай мен барғандағы. Бірақ осы айдалаға түсірілген, олар айдалаға түсірілді деп жазылған уақытта күдікте болды көң, шын мәнде айдалаға түсірді ме? 1805 адамды қалайша ашық аспан астына, арықтың жағасына түсіріп тастайды. Бұл естелікте солай деп жазылып тұр, естелік айтқандар солай айтып тұр. Бірақ бұл айтылған тарих. Ал жазбаша қандай дерек бар деп, сол деректі іздеп бардым ғой мен. Мен себебі бізге дерек керек, дәйек керек, тарих фактіге сүйенеді. Міне сол фактіні таптым. Бұна құжатта, мына қаулыда, осындай қаулылар, адамдарды барған жалпы, дұрыс ұйымдастырып қабылдамағанын, ашық аспан астына түсіргенін, олардың жергілікті жердегі, манағы айтылады ғой, мына өткенде де айттық, жан жақтан келген қалқошыларды отбасыларына дайын адам болмаған, өткендегі хабарымызда айттық қой, 1950-51 жылдары Қазақстанның барлық аймақтарынан келген ғой енді ол. Сол 2315 отбасы барып тұр. Сол 2300 отбасының тек қана 764-ті ғана үймен қамтамасыз етілген. Ал қалғандары қайда? Қалғандары землянка дейді, яғни жер төледі өмір сүрген. Және бір үйдің ішінде бір қалқошы, жергілікті қалқошының үйіне апарып 4-5 адамды, 3 отбасын бірге сол үйде өмір сүрген. Енді осы дәлелімізге тағы бір құжат табылды. Ол Жетісай аудандық архивінен Каганович атындағы қалқоздың 1923 жылғы жазылған хаттамасы табылды. Осы хаттамада 15-ші наурыз күні өткізілген жиналыста сөйлеген Маташев Аманғали, Қазақ сыр переселен, облыстық переселен бастықтарынан құралған комиссия қалқошылардың қалын тексеріп көруде. Қалқоз мүшелерінің ішінен 8 адам туберкулез деп тапты. Бірақ бұл 8 адам емес, одан да көп. Кейбір қалқошылардың отырған үйлері өте нашар. Бір үйде 3 үйден отыр. Денсаулық сақтау жөнінде ең кішісі, қалқоздың орталығында монша дәретқана жоқ. Қалқоздың қалқошыларға көмегі нашар ұйымдастырылып отыр дейді. Солай дейді де, осыдан кейін манағы комиссияның мүшесі сөйлейді. Комиссия мүшесі Нығметов Қуаныш. Өзіміз аралап көргенде 70 адам ауру. Ауруының түрі зенгі ауруы. Бұл зенгі деп отырғаны цинга ауру болу керек. Цинга ауруы манағы бір өңкей тамақ ішуден болатын ауру екен. Осы аурудан Досқазиева тойдық деген өліп қалды дейді. Сондай ақ бұл нені дәлел дейді? Яғни бұл манағы біздің жоғарыда келтірген құжаттарымыз мемлекеттік деңгейде осы көшіріліп, оңтүстік Қазақстан облысы Жетісай ауданына көшіріліп барған, республиканың түкпір-түкпірінен қоныс аударылған адамдардың жағдайын тексеруге
ади комиссия барган ғой. Сол комиссияның манағы есебін тыңдап отырған қалқошылар осындай ол адам туберкулез ауруының кең тараған көрсетеді, айтып отыр. Енді сонымен бірге бұл қалқош жиналысында тағы да сол қалқошылардың барған адамдардың әлеуметтік өмір тұрмысын айна қатесіз көрсетіп береді. Мысалы, осы Батыс Қазақстан облысынан барған қаполып Рамазан сұранат, мана өтініш жазады. Менің жарты семьям Батыс Қазақстан облысында қалды. Сол жарты семьям осы оңтүстікке келді. Менің енді қайтадан сол Батыс Қазақстан облысына семьяма баруыма рұқсат етіңіз деп өтініш жазған. Ал сол өтінішін қараған манағы жиналыста қарап, оғаннан да қаулы шығарған. Қаполып бір үйде, Қаполовтың үйінде үш жұмыс қолы болғандықтан Қаполовтың кетуіне рұқсат етілмесін дейді. Енді тағы бір Қаполов Хамит деген адам, ол 24 майдағы жиналыста, ол былай деп өтініш береді. Батыс Қазақстан облысында қалған жарты семья мүшелерін алып келу үшін 2000 сом ақша сұрап берген арызы бойынша қалқозға бере жағы көп болғандықтан Қаполов Хамиттің аяқсыз өтініші аяқсыз қалдырылды дейді. Жібермейді, яғни. Міне, бұл нені көрсетеді? Яғни, бұл халықтың еркіменен өзінің барлық семья мүшелерін ертіп барғандығын көрсетпейді. Бұл күштеп халықтың еркінен тыс жедел түрде көшірілгендігін дәлелдейтін құжат. Қарсы шағымдар қанағаттандырмайды. Қанағаттандырылмады. Жұмыс күші қажет. Ол жерде ер адамдар аз болған, әйел адамдар өте көп, екіншісіне соғыстан кейін құрылыс жұмысы жүрмейді. Дінде тұрып айтып кетсеңіз. Енді осы құжатпен бірге енді біздің Жетісай аудандық архивінен Орда ауданынан, Жаңғала ауданынан көшіп барған адамдарды оңтүстік Қазақстан облысына барғанда тізім жасаған. Ол тізімді барған адамдарға жалпы астықтай көмек берілген. Бұл жерде 300 килограмм дейді. Ол 300 килограммы негізінде көп. Ол қалай берген, ол қан анықтау керек. Ол 300 килограммды 1953 жылы 50 килограммға түсірген. Сол мысалы, мынау тізім, бұл бірінші тізім мынандай. Тельман ауылына барған, Тельман қалқозына барған, Батыс Қазақстан облысынан барған адамдардың тізімі. Тізімде 79 адам отбасы мүшелері, отбасы иелері тіркелген, және отбасындағы неше адам екені көрсетілген, осы тізімде 75-ші болып, Үкенова Жаңылапай тіркелген. Семьяда екі адам бар деп тіркелген, бұл өзінің баласы Қайрат Жұмағалиев. Екінші бір тізім, бұл оңтүстік Қазақстан облысына, міне, прибывших переселенцев из колхоза Сарузин, Западно-Казахстанской области, в колхоз имени Кагановича деп көрсетілген. Сол Сарузин колхозынан барған 77 отбасының иелерінің тізімі. Сосын отбасында қанша мүшелер. Сол сияқты мынау Каганович, оңтүстік Қазақстандағы Каганович ауылына Батыс Қазақстаннан келген процессуды алу үшін жасалған тізбе 1952-21 июль деп жазылған. Міне осы тізімдер тапқаннан кейін енді біз сол Жетісай ауданындағы сол біздің Батыс Қазақстан облысынан барған адамдардың ұрпағын іздедік. Сол ұрпағын іздеп табуға тағы да көмектескен осы манағы айтылған республикалық ардагерлер кеңесінің мүшелері көмектесті. Осы ағалардың көмегіменен біз манағы Жетісай ауданында тұрып жатқан, Жетісай ауданында тұрып жатырған, міне мына ардагерлердің көмегімен жергілікті ағалар жақсы білет жергілікті жерді. Осы Тельман ауылынан іздеу керек дедім. Тельман ауылы қазір жаңа ауыл деп аталады екен. Жандетова Жібек деген апайдың, Жандетова Жібек мына Сарузин қалқозынан барған тізімде тұр, 45-ші жыл болып. Осы апайдың қызы Лятипа Мұханғалиева апайды таптық. Мұханғалиева апай өзінің естелігі бойынша әкесі Сарузенде қайтыс болған Мұханғали қайтыс болған. Оңтүстік Қазақстанға екі інісі, екі сіңлісіменен анасына ілесіп 13 жасында барған екен. Ол жерге барғаннан кейін, оңтүстікке барғаннан кейін екі сіңлісі қайтыс болады.
Он жасында барған апайдың қазір жады мұқты, өте сергек, жақсы отыр екен, естелігін айтып берді. Екі, бұл кісі сол 13 жасынан еңбекке араласады, мақта терумен айналысады, анасына көмектеседі, 10-шы класс бітіргеннен кейін дейді. Мен сол жергілікті жердегі өзімнің Мұқанғалип Ұлықбекке тұрмысқа шықтым дейді. Ұлықбекке тұрмысқа шықтым дейді. Сол тұрмысқа шығып, 8 қыз, 4 ұл құрсақ көтердім дейді отбасында. 12 бала тәрбиелеп өсірген. Міне, сол Ләтипа апайдың қасында бізге Ләтипа апайдың екі інісі осы болған екен дедік қой. Енді апай тұрмысқа шыққаннан кейін манағы, апай 16 жасында, оны бітіргеннен кейін тұрмысқа шықтым деді. Сол тұрмысқа шыққаннан кейін апайдың анасы қызын қимай, екі ұлы менен сол ауылда тұрып қалған екен. Міне сол апайдың інісінің баласы бізге Қуаныш Қалиев Әлбек жолықты. Әлбек 1965 жылғы екен. Әлбектің айтқаны, біздің атамыз Сары өзенде қайтыс болған. Ал әкем ерте жас кезінде келген осы оңтүстікке. Әкем өзінің аталарын бізге айта алмады. Біздің қазір қиналатынымыз, біз жет атамызды білмейміз. Біздің оңтүстікте жет атасын жұрт жақсы біледі. Менің ұлым да, қызым да мектепте оқып жүргенде байқауға қатысып, жүлде ала алмай қалды, себебі жет атасын айта алмады. Менің арманым осы Жаңағала ауданы Сарыөзенде тұрған туысқандарымызды іздеп тапсам, үлкен ас берер едім. Тіпті мынау бармысың бауырым хабарламасына да қатысып, туысқандарымызды іздеп көрдік, әзірге нәтиже жоқ деп өзінің өтінішін айтты. Енді кеше біздер осы Орал қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы анау Әділгерей ағаға жолығып, қасіретті нарын қоғамының төрағасы Сабиров Қайролла ағайға осы іссапар жөнінде айтқан уақытымызда Әлбектің өтінішін жеткіздік. Енді мүмкін Жаңағала ауданының көнегөз қариялары болса, бұл Әлбектің туысқандары табылып қалар деп ойлаймыз. Енді осы Тельман ауылының шетіндегі мына Тельман ауылынан тағы да сол екі ұрпақ табылды. Бұлар манағы біздің Жаңағала ауданы, әке шешелеріміз айтатын еді дейді, Жаңағала ауданы 7-ші ауылынан бардық деп айтатын еді дейді. Біздер бірақ әке шешеміздің естелігін дұрыс тыңдамай қалыппыз. Осы күні тек бір балалар көп қырылды деп айтатын еді, осы жерге келген балалар өлімі болды деп айтатын еді, сол есімізде деп сөйлейді. Есболаева Сұлухан, Есболаев Әбдірайым, мына екі адам біздің сол жағымызда тұрған, мына оң жағымызда сол жақта тұрған екі адам сол міне Әбдірайым ағайынды екеуі. Қазір сол Тельман ауылында тұрып жатыр. Енді біз Тельман ауылының шетіндегі Сапаралы ата қорымына бардық. Өткені бұл қорымды біздің Тельман ауылына көшіп барған Қайрат Жұмағалиев ағаның естелігі белгілі ғой. Ол естелігінде Қайрат аға былай деп айтады. Ол кездегі атаумен Шымкент облысы Жетісай ауданының Тельмін дейтін қалқозын алып келді, жаңадан құрып жатқан шаруашылық екен дейді. Сосын тілші сұрақ береді, қалқоз көшіп келгендер баспана берді ме? Қайдағы баспана? Анам екеуіміз бұрын көшіп келген бір қазақтың времянкасын жалдадық дейді. Сосын айтады ол кісі, біз мұнда келгенде үлкен қасіретті айтайын дейді, сізге өтірік, маған үшін жаңадан көшіп келген елден күніне 4-5 адам өліп тұрды. Өткені біз қоңыржай климатта жер асты ылғалынан сүзіліп шыққан құдықтан су ішіп үйренгенбіз, мында келіп еріксіз арықтан су іштік. Осыдан іш ауру пайда болып, әсіресе балалар қынадай қырылды. Көп кешікпей батыстан көшіп келген елдің 65% қырылып қалды дейді. Міне осы Тельман ауылына барып отырмыз. Енді біз сол ауылдың шетіндегі Сапаралы ата қорымына барып, қорымның оңтүстік батыс шамасындағы үлкен аумақты алып жатқан балалар зиратын көрдік. Зират мынау қалың шөп көлегейлеп тұрса да, сол шөптің арасында
шағын төбешік болып жатқан балалар зиратынан аяқ алып жүргісіз. Ол көріністі көру әйел заты мен үшін өте ауыр болды. Ол зираттар төбе, топырақтың шетін біреулер мынандай таспен көмкерген, біреулер ағаш қойып кеткен, мынандай ағаштар қойып кеткен, көрдіңіз ғой мынандай ағаштар қойып кеткен, төбе-төбе төбешіктен аяқ алып жүргісіз. Бұл кешегі кеңестік үстем саясаттың құрбаны болып жатырған балалардың зираты. Содан соң осы зиратты, мынау зираттың күзетіп отырған күзетші, қорықшы, осы шырақшы, міне осы шырақшының айтуынша, бұл менде естігем үлкен кісілерден, бұл жерде үлкен балалар қырғыны болған деп айтатын еді деп, мені сол үлкен зираттың қорымның ішінен осы зиратқа алып келді. Енді ол кісінің айтуынша, мынау дейді, мына тастан салынған, мынау кейін осы батыс қазақстандықтардың келген, батыс қазақстаннан келген адайлардың, кіші жүздің зираты. Мынандай тас біздің жақта бұлай қоймайды дейді, бұл 60-шы жылдары пайда болған дейді. Мына балалар зиратынан кейін осындай зираттар басталады. Енді осы зираттан шығып, осы зир, мына Сапаралы Тельмін ауылындағы Сапаралы қорымынан шығып, 40 шақырым жердегі манағы коммунизм колхозы, қазір Өргебас ауыл екен, сол Өргебас ауылының шетінде тұрған 3 километр шамасындағы бейітке бардық. Ол бейіт, міне, бір дөңнің басында орналасқан, айнала мақта өсірілген, мақта даласы, дөңнің басына бардық. Мына колхоз 3 километр жерде колхоз тұр, ол бұрын коммунизм колхозы болған, мына жаңа қала ауданы, ордадан барған адамдар сол жерге қоныстандырылған, мына жерде шегара, Өзбекстанның шегарасы ана жерде мосты тұр, мына жақта канал, бұл сіз тыңдаған болсаңыз, манағы фильмде Ақылима апай осы коммунизмнен колхозынан көштік деп айтады фильмде, біз қашқанда батыс Қазақстанға кейін қашқанда, біздер сол жерден қашып едік дейді, тура сол жердегі манағы мынау қорым. Енді осындай іссапардың аясы барып келдік, осындай құжаттарды көріп, қазақтың оңтүстік Қазақстанға еріксіз көшірілгенін, оңтүстік Қазақстан облысы жалпы республикалық деңгейде оңтүстік Қазақстан облысы Жетісай ауданына апарған халықты көшті қабылдау, оларды қоныстандыру, оларды ауыз суменен, құдық суымен, артезиан құдықтары қазуда жоспарда болған мемлекеттің, бірақ үлгірмеген. Манағы үй салу да бар жоспарда, бірақ үй салуға құрылыс материалдары жетпей жатыр, күш қолы жетпей жатыр, қарыз ұйымдастыру жетпей жатыр. Халық, яғни оңтүстік Қазақстан облысына барған халық айдалаға, ашық аспан астына төгілген деген біздің пікіріміз, ол осыны айталамыз. Яғни халықты арықтың жағасына апарып төге салған ашық аспан. Содан халықтың, балалардың қырылғаны, депортацияның құрбаны болған балалардың зираты, енді бұл жерге естелік қойылу керек, тақта орнатылу керек. Одан кейін тағы бір нәрсе, кешеде мен осы біздің қоғамдық даму басқармасына да барып айтылды, біздің облыстық қалалық ардагерлер кеңесіне барып та айтылды. Енді осы бағдарламанында пайдаланып менің айтқым келетін ұсыныс, бұл батыс Қазақстан облысынан экспедиция бару жоспарлануда. Жалпы қазіргі кезде мынау осы Орда ауданы, Жаңғала ауданынан оңтүстік Қазақстанға көшіріліп, жалпы мына облыстың ішкі аудандарына, туған жеріне еріксіз көшірілген адамдардың ұрпақтарының естеліктері жиналуда, болашақта кітап шығарылу жоспарлануда, ойрандалған Орда қазақ депортациясы фильмінің жалғасын шығару жоспарлануда. Бұл жақсы, бұның барлығы да игілікті іс, бірақ бәрінен де бұрын оңтүстік Қазақстан облысына күзде экспедиция барады деп жоспарлануда, тақта, ескерткіш тақта қойылады деп жоспарлануда, одан бұрын бұл манағы анау балалар, қынадай қырылып жатқан балалардың зиратының айналасы қоршалу керек. Ол манағы шырақшы айтып отыр, Тельмін ауылындағы Сапаралы ата қорымының шырақшысы, айнала сымменен қоршалған, бірақ бір жерлері құлап жатыр, кейде мал кіріп кетеді дейді. Сондықтан бұл Тельмін ауылының шетіндегі Сапаралы ата қорымы қоршалу керек.
Екіншіден сол Телмін ауылынан 40 километр жердегі манағы бұрынғы коммунизм колхозы, қазіргі Өргебас колхозы, сол ауылда отырған біздің Батыс Қазақстандықтар жерленген жер ғой, сол қорым қоршалу керек. Ол қорымның мен сұрадым, мөлшерін сұрадым, көлем өзім көрдім. Мына дөңес, мына коммунизм колхозындағы қорымның аумағы гектар жарым екен. Енді де, былай, дөңес қой енді шеңгі, гектар жарым жерде. Ал манағы Сапарала Телман ауылында, Қайрат Жұмағалиев ағамыздың отырған ауылындағы Сапарала ата қорымы, оның ішінде манағы балалар зираты жатыр дедім ғой. Ол зираттың маған шырақшыдан сұрағанында, ол кісіден алдым, мөлшер, ол кісі 1 километр 300 метр деді. Аймағы солай аумағын берді. Бұл әлі де анықталады ғой. Енді сол Батыс Қазақстан облысы болып, оңтүстік Түркістан облысы болып, осы депортацияның құрбаны болған, жазықсыз бекіда құрбан болған сәбейлердің зираты құршалу керек. Құршалып, оның басына Құран бағыштайтын. Құран бағыштау, ас берілу керек. Бұл өлі разы болмай, тірі баймайды дейді қазақ. Бұл бүгінгі жас ұрпақ үшін, жас ұрпақтың кешегі кеңестік үсте ұрдажық саясаттың құрбаны болған ата-баба тарихын үйреніп, сол ата-бабаның рухына тағзым етіп, құрмет көрсетуі болады. Бұл біздің міндетіміз бүгінгі тарихи сананы көтеру, рухты ояту, ол сізбен біздің міндетіміз. Осы тағы да бір айта кетейін, Телмін ауыл Қайрат Жұмағалиев ағамыз оқыған мектеп бар. Ол мектепте бардық. Ол мектеп 1950 жылы салынған мектеп, 2012 жылы құлатылып орнына жаңа мектеп тұрғызылған екен. Ол мектепте ұзақ жылдар оқуысының меңгерушісі болған Рустамбек ағамен жолығып, сол мектепте сұрадық. Ол мектепке бір кездері Телмін ауылына Қайрат аға барып, өзі сол кезде кездескен екен сол жерде. Сол Телмін ауылындағы біздің манағы мектебіміз мына жақта ғой. Міне, сол Телмін ауылындағы мектептің алдында естелік суретке түстік. Жақсы. Әңгіме досымен тиянақтаймыз, тізгін тартамыз, біраз нәрсе айтылды. Сөйтіп, кеңес үкіметі Мырзашөл аумағын осындай күшпен депортацияланған адамдардың жұмыс қолымен меңгерді, игерді. Қазір енді тәуелсіз елге қызмет еткен түрлі ауылда орналасқан қазақтың жері ғой, бірақ тарихы қандай қасіретті. Қадірлі қалайық, міне күні кешегі тарих, қасіретті жылдар, өлі риза болмай, тірі баймай дейді. Біз шейіт болған балаларды, қандастарымызды еске аламыз. Оларға жаңа атаулы айтып отқандай ескерткіш, еске салатын дүниелер істелінеді деп үміттенеміз. Осымен хабарымыз аяқталды. Көріскенше күн жақсы. Рухымыз асақ болсын.